О, чучукуларым, амансыңдар ма? Қалайсыңдар, денсаулықтар қалай, жақсы ма? Сіздерді қайта көргеніме өте қуаныштымын, қуанып тұрмын. Сіздерді құшақтай алмай қалам ба, көре алмай қалам ба? Құрдасың қалай, амансың ба, жақсың ба? Бір іздемедіңіз ғой Алтай аға, бір іздемедіңіз ғой. Ей, группада күніге жазып жатырмық қой, күніге. А, екеуің жоқсыңдар ғой, ә? Біз қол ұстасып шығып кеткен. Екеуің бірге шығып кеттің. О, тәке, қалайсың? Біз негізі мына жақта өзгерттік. Қалайсың? Денсаулыққа жақсы ма? Біз мына жақта, міне, қатысушылар бөлмесі. Мына жақта бізде қыздардың, яғни бәріміздің мына боянатын жерлері. Біз өзгерттік, біз өзгерттік. Жоқ, өзгерді деймін, өзгерді деймін. Міне, өзгерген. Керемет, ып ыстық іші, жып жылтыр, жалт жұлт етіп тұр ғой, қараңыздаршы. Мына жерде мен боянамын дегенсің ба? Қалам деп қорықтым. Көрермендер сізді қатты сағынды ғой, білесіз ба, жоғалып кетті Алтай аға Мен деп. де баршаларыңызды қатты сағындым, өте өте қатты. Сіз сторис салмадыңыз ба, не Сіздермен істедіңіз? қайта қауышқанға өте қуаныштымын. Бастарыңыз аман, бауырларыңыз бүтін болғанына қуаныштымын. Бұйырса, Алтай ағаны кім сағынды? Қалайсыз? Жақсы, аман өздеріңіз. Денсаулығыңыз қалай? Астанадан қалай келдіңіз? Шүкір, жақсы болды. Аман сияқты екенсіз. Бүйтіп жүріп алады. Жақсы, жақсы. Сіздерді де құшақтайтын күн болады екен. Понедельник күні. Сендермен қайта қауышпай ма деп қорқып кеттім ғой, бар ғой ше. Жаным, сағындым. Жаным, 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 кальянка қалайсың? Жақсы, біз айтамын да, мынау январь бойы бір бірімізден отписаться етіп кеттік қой, білесіңдер ма? Ешкім еш мынау мен отписаться етіп кеткен ғой, сосын кеше көрдім да, мен де қатты қатты сағындым ғой бір. Бәрі группадан шығып кетіп жатсыңдар, инстаграмнан шығып кетіп. Не болды сендерге? Тіле түрт ма, не болды? Бір бірімізді қатты сағынғандықтан оның барлығы. Просто іздемедік, иә, внимание жетіспеді. Ал, достар, студияға келдім. Шаш бұтышып жатыр. Кальянка моя нежная, любимая. Құндыз, Жұлдыз, Алтай аға. Қалайсыз? Жақсы, Аллаға шүкір, қалайсың, өздерің қалайсыздар? Мә, көрісуге қанша болды сендермен, ә? Келген. Ей, таяқ сеніп келіп тайып өтетіндер, шаштары ұзын, ақылдары қысқа, беттерінде 5 тонна краскілері жоқ, өздері шынайы сұлулығымен келген. Жаным, Малика қарындасым, қалайсың? Ой, жаным. Басқа білмеймін, мына қыздар по-любому сағынады екенсің бар ғой. Көздері мөлиді, мөлиді. Көк көз? А, міне, көк көз. Осы қыздар жаман сағынады екенсің. Көздері мөлиіп, мөлиіп. Мына екеуін жаман сағынады екенсің. Мына Астанаға барып тұрып, мәңгі хабарласмады. Қарап тұрып, мәңгі хабарласқан. Мына қыз вообще жоқ. Әшейінде Алтай аға, Алтай аға дейді. Бір ауыз қалайсыз, аға, амансыз ба деп қойсаң болады ғой. Сен шыққан жоқсың.